А, ой, еба. А. Еба, сөйлей алмай қалдым ғой. Кім істеп қойған мұны, бәлені? Ебать. Топорын қарасай. Ойыншық топор ма? Ойыншық қой мына, кукла вообще. Ё-моё. Ух, ема. Грядка тазалау керек еді ше. Ема. Құртып тасташы мынаны. Ема десең. Не алып кіріп жатсың негізі? Кіріп жатсың не алып? Ха, Саян, лох, лох, лох. Соны айтамын, сен лохсың, лох. Е, кім лох, бері ше, е. Е, мынау не мынау? Е, не мынау, не? Е, не мынау, е? Не зат мынау, е, жіберіңдер мені, е, не мынау? Барьер ма анау? Иә, барьер, не істейсің, админден алдық, че там, не істейсің, сен админмен араласпайсың. Черт, ха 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 ха, черт, ха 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 ха. Е, қалай черт, е? Көресіңдер. Ха, сен шыға алмайсың, қайда шыға аласың, біз кеттік, в общем. Малды кетіп қалған, қарашы мыналардың. Ха, мыналар жынды, мына ағашты істемеген ғой. Мына әшейін менде креатив бар екен айтпақшы. Кесінде опа опа деп сындырып жібере саласың ғой, все ғой. Кәне, ана житель кетіп қалды ғой деймін обедке. Е, мынаны тез тез жинап тастау керек енді ше. Е мое, е, опа опа деп өзімізді бітіріп саламыз да сене. Все, кеттік, мынаны тез тез істеп тастайық енді. Опа деп тез тез істеп тастайық. Е мое, мынаны тез тез істеп тастайық та. Е мое, мен мыналарға, жительдерге ше, ответка қайтаруым керек. Болмайды, а то мыналарға ответ қайтармасам дұрыс емес қой, ответ қайтармасам мен. Так, мен видео бастап кетейінші. Барлықтарыңа сәлем, ойбай, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Саян. Достар, бүгінгі видеода өте керемет болайын депті, достар. Үшін бүгін бізде мына шошқа неғып келіп алған? Кетші, бар, е, сендер екен ғой, мына шош не неғып таптап тастаған, ұятсыздар. Так, в общем, барлықтарыңа сәлем, достар. Шатасып кеттім ғой не айтып жатқанымды өзі мен, достар. В общем, видео бағана запись қосылып тұрған. И, достар, маған жительдер өздерінше пранк ұстап тұр ғой, пранкерге пранк ұстап тұр ғой, достар. Енді біз не істейміз? Е, кетші, шошқа, екі өлтіріп тастаймын. Достар, енді пранкерге олар пранк ұстап тұр да. Мына шошқаң ше, құрып кетші бері, житель, кетші бері, мен жинап жатырмын ғой. И, достар, олар пранкерге пранк ұстап тұр да. И давай, достар, мен де оған пранк ұстайын. Но мен өзім бетіме, ой. Саян, не істейін деп жатсың? А, ешнәрсе, ешнәрсе. Так, достар, өзім грядканы жинап болдым. Ертең, е, е мое, ертең сенің кезегің ғой, иә. В общем, мә, саған берейін осыны. Но мотыга өзімде қалады, бірақ саған, міне, үш сәбіз бен екі. Менде бүгін креатив болғандықтан осындай болып шықты. В общем, ой, мына барьерді алып тастау керек енді, мына жительден мынадай болды, достар. В общем, достар, мен бүгін не істеймін деп ойлайсыздар? Қазір мен бір болотаны, ар жақта бізде бір адам тұрады, адам емес, мыстан сияқты, көзі аппақ, сол адамға, в общем, барып келейік, достар. Кеттік. Мен білемін оның қай жақта тұратынын, мына болото жақта тұрады. В общем, ол маған көмектескен бір рет, біздің ауылға зомби шалып жасағанда, ол зомбиларды қуып жүрген. Ә, міне отыр ғой, міне, мына жер ғой, достар. Бұл жерді кім біледі? Ешкім, по идее, бұл бізде жақында көшіп келді осыдан бір күн бұрын ба, 2 күн бұрын ба ғана көшіп келді ғой біздің ауылға. В общем, күшті, бұл жительдің пайдасы бізге. Так, тук тук тук, житель, кіре берсем бола ма? Кіре бер. Так, кеттік. О, житель, қалайсың? Ойбай, ё-моё. Не болды саған? Ей, көзің аппағына шошып кеткен ғой. А, қоя бер, қоя бер. Ренжіп қалмайсың ғой, ме? В общем, житель, мен саған бір нем бар, просьбам бар да ше. Айта бер просьбаңды. Қысқасы, маған жительдер пранк ұстатты, и мен оларға пранк өзіне қайтарғым келіп тұр. И сен маған андай жасап бере аласың ба? Түріме бір қорқынышты маска жасап бере аласың ба? Ой, қорқыныш маска смело ғой мен үшін. Смело дейсің ба? Так. Қандай маска жасап бере аласың? Ана жердегі столда бір маскалар түрлері тұр. Қайсысын таңдайсың, соны таңда, мен саған жасап беремін. Анау столда тұрған ма мынау? Иә, сол ғой. Так, қайсысы екен, отырып таңдап көрейікші. Так. Қайсысы бар бізде? Мынау жоқ. О, мынау ана тұр ғой ана шетінде. Сосын маған істеп бере аласың ба? Ой, как ты смело ғой. Қазір судың ішіне заттарыңды ал. И маған не, печка үстіне ғой, жасап беремін. Е, все, болды. Мынау ма? Так, о, вода. Красный, мынандай щетка, та, мынандай қағаз бар екен. Осылар ма? Иә, осылар ғой. Е, болды, мә, в общем, заттарыңды берейін саған. Осы заттар үшін. Бутылка вода не үшін? А, ол бояу үшін ғой мыналардың бәрі. Түсіндім ғой, все. Давай бояп берейін де. Болды, қазір күте тұр кішкене. Все, все. Так, мен отырайын. Давай енді баста. Ё-моё, житель, болды ма? Өзі бетім қышытып жіберді ғой мынау. Не, болды, болды. Все, өзге қарай бер. Болды, кете бер. Давай. Е, болды ма? Как раз, рахмет, житель. В общем, мен де саған біреуін беремін. Ақшаңды беремін, я ма, Каспиймен жіберіп жіберемін. Е, все, ақша негізі ақша керек емес, бірақ өзің біл. Е, болды, все, жіберемін, жіберемін, жіберемін ғой, в общем, саған. Е, ма, так, менде видео қосылып тұрмай. Кеш батып кетті ғой, как раз маған осы да керек түнде қазір. Пранк ұстаймын. Так, видео бастап кетейін, онда видео негізі басталып қойған ғой. Барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Саян 404. Қуып кетсең, иә, достар. В общем, бүгін бізде мынаны қараңыздар, скинді қорқынышты ма? Ауыз, мына жеріне ауыз сен сияқты дененің бәрін көзіме линза тақты ғой еще, достар. Қорқынышты қылып тастады. В общем, мощный житель екен мына житель, достар, көрдіңіздер ма? Сәл қатып жатыр ма, не болып кетті менде өзі? Кеттік, в общем, біз ауылға барайық. Өте керемет болайын деп тұр. Так, неғып менде неғып мынандай болып тұр екен? Бәрі қазір бәрі загрузить етеді. Біз оған дейін өзімізге зелень невидимость и сосын не алайық? Молоко алайық. Сүт. Так, зелень невидимость 3 минуттық жетеді бізге. И мынау. Все, достар. Вот. Күтеміз. Все, біз көрінбейміз. Şimdi, достар, біз барып пранк ұстаймыз мына шетелге. Кеттік. А, көмектесіңдер. Ё-моё, кеттік, достар. Біз әлі көрініп тұрмыз. Ей, неғып тұрмыз, көрінбей тұрмыз. Мә, достар, менде Майнкрафт жаман қатып жатыр. Неге екенін түсінбедім мынау ше. Кеттік, мына жақта житель пранк ұстаймыз. Так, кеттік, пранк ұстаймыз. Е, ба, не болып жатыр ана жерде? Кеттік, достар, жай. Е, ба, не болып жатыр мынау? Мен қорқып жатырмын жаңа ше. Әйеліме звондаймын ғой деймін бе. Достар, осы житель ғой маған азанда пранк ұстаған. Енді біреу жүр ма өзі? Так. Қалайсың? А, көмектесің. А? Не болып жатыр өзі? Мынау не ол? Не ма, достар, мынаның өзі көрінбейтін болып кетті ғой. Кеттік. Мынау не, есік ашылып жатыр өзі. Ема, достар, мынаның бәрі түсінбей жатыр ғой, қорқып жатыр ғой деймін. Бәрі қорқып жатыр ау деймін. Мынау не, мынау не болды? Ыдыс ұшып жүр ме өзі? Ема, мен қолымда ыдыс жүр екен ғой. Уа, көмектесіңдер! Ема, достар, кеттік. Ана жаман қорқып жатыр мына жительдер, достар. Достар, бұдан да бетер пранк ұстаймын, егер, достар, сіздер лайк басып, подписаться етіп, осы видео 10 лайктан асырсаңыздар. Тағы да басқа жительдерге пранк ұстайтын боламын. Олардың бәрі уже қорқып, талып қалған шығар. Ана іште талып қалды, анау ыдыс көріпті, талып қалмай бір нәрсе болды ғой әйтеуір. Мына жительге кеттік. Мына үйде бар ма өзі? О, бар екен ғой как раз. А, кім ол мынау? А, Саяникс 4 4. Ё-моё. Ема, достар, мына талып қалды ғой. Ема, достар, талып қалды ана житель. Ема, оянды ма анау? Ё-моё. Не болып отыр өзі? Ема, достар, мына өзі есін жияды енді. Осы житель бағана техтің ішінде житель, үшінші житель, екі житель еді ғой, иә. Болды, достар, мен басты екі жительге пранк ұстадым. Қалғандарының қатты несі жоқ. Мына бар алу керек. Үйден ешкім байқамай қалады мен деп ойлаймын. Так, ема, достар, в общем, мен осымен видеоны аяқтаймын. Видеоны ұнаса, лайк басып, подписаться етіңіздер. Видео қысқа болып қалды, но қызық болды деп ойлаймын, достар. Видео ұнаса, лайк басып, подписаться етіңіздер. Соңғы күндері активім ұшып жүр менің, достар. Активке өте көп көп рахмет. Енді осы видеоны да активін ұрып тастайық, достар. В общем, мен осымен видеоны аяқтайын. Сіздерге видео ұнаса, лайк басып, подписаться етіңіздер. В общем, сіздермен болған мен, Саяникс. Барлықтарыңызға давайте. Мә, енді мынаны сүрту керек болды ғой.